Армысыздар, бүгін біз бетіңіздегі бүртпе, яғни угрей нені білдіретін жайлы айтатын боламыз. Бет терісінің бір жеріне ғана қайталанып бүртпе шыға берсе, онда бір мүшеңіздің ауруы, дұрыс тамақтанбау және дұрыс күтім жасамау себебінен болуы мүмкін. Иектегі бүртпе. Егер көп жағдайда безеуді беттің төменгі жағынан немесе төмен жақ сызығынан байқасаңыз, міндетті түрде эндокринологқа қаралыңыз. Қалғанша бездегі жұмыстың ауытқуы және гормонды теңгерімсіздік бетте осы жағымсыз жолмен көрінеді. Самайдағы бөртпе. Егер безеулер мен қызарулар самайға шықса, терінің құрғап кеткенін білдіреді. Сондықтан суды көп ішкеніңіз дұрыс. Маңдайдағы бөртпе. Маңдайдағы бөртпенің көп шығуына шашқа арналған сапасыз сусабы мен бальзамдар кінәлі. Себебі олар терге тиіп, ұсақ тесіктерге кіріп кетеді. Екінші себеп – бетке жаққан бояуды дұрыс кетілмеу. Үшінші себеп – скрабтарды мөлшерден тыс көп пайдалану. Себебі оларды көп қолданған жағдайда терінің қорғаушы қабілеті бұзылады. Ерін айналасындағы бөртпе. Егер ерін айналасындағы бөртпе көп шыға берсе, тәтті және майлы таған мөлшерін азайтыңыз. Асқазаныңыз осындай жолмен сізге белгі беріп тұр. Жақтағы бөртпе. Жақтағы бөртпе жағыңызды таянып, сүйініп отырғаннан немесе ұялы телефон ұзақ сөйлесуден болады. Сондықтан қолға арналған антибактериялық спрей алыңыз. Т-зонадағы бөртпе. Т-зонадағы бөртпе жұқарған жүйкенің тікелей көрінісі. Сондықтан демалыс алуға тырысыңыз, немесе түнімен интернет желісінде отырудан бас тартыңыз.